Барлығына сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Мұсырман Мұрат. Және де, достар, бүгін сіздер менің арнамдасыздар. Достар, мен қазір Кольтпен ойнап жатырмын. Мен Кольтпен көп ойнамаймын, өйткені Кольт маған Кольттан да басқа адамдарды көтеріп, 20-шы рангқа жеткізіп алу керек. Кольт негізі мықты адам, мықты адам Кольт. Кольтпен профессиональный ойнайтындар мықты ойнайды. Кольтпен апать ету, негізі профессионал болсаң, апать ету өте оңай. Бірақ мен негізі Кольтпен жақсы, нормально ойнаймын, бірақ кейде міне осындай Wi-Fi қатыстарда онша емес болады. Негізі Wi-Fi қатып жатыр, бірақ, ай, блин, мына Wi-Fi деген бір бәле болды ғой. Сәл болса болды, қатып қала береді. Браул сәл болса болды, қатып қала береді. Ең қиын проблема Браул Старста ол Wi-Fi қату. Wi-Fi қату ең жек көретін менің, қалай айтсам болады. О, Бияға тигіземін ба деп ойладым, бірақ қателескен екенмін. Тигізе алмаймын, тигізе алмаймын, тигізе алмаймын. О, Кольт, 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 ана қақпас Пэм. Қақпас дегенде енді, иә, біз жабылып жатырмыз, өйткені Пэм өте қауіпті адам, бейшара. Қарасайшы. Бопты, мен берілдім. Жоқ, берілмедім. Оппо, достар, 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 бұл менің қол астыма түскен секілді. Және де мына робот. Ай, жоқ, жоқ, жоқ! Пэм, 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 Юго, Пэм. Пэмнің солай сөйлейтін сөзі бар. Және, о, Пэмді бәрібір өлтіріпті ақыры. А, міне, бізге Джекки дегенді енді өлтіруіміз керек. А, жоқ, Биді өлтіруіміз керек. А, міне, міне! Достар, Кольтпен хотя топ 4-ке дейін түстім. Кольтке топ 4-ке дейін түстім. Бұл өте жақсы, бұл жақсы көрсеткіш. Ал, достар, сендермен бүгін мен, Мұсырман Мұрат. Сау болыңыздар!